Анаға тағзым орталығының бүгінгі тыныс-тіршілігімен бірге таныс болайық. Анаға тағзым рухани адамгершілік кешені халықтың игілігінен туған баламасы жоқ ғимарат. Кешен үш қабаттан тұрады. Ғимараттың дизайны да назар аударуға тұрарлық. Байқасаңыздар, ғимараттың сырты ананың ақ жаулық іспеті жасалынған, ал ішіне шолпы, сырға секілді әшекелер ілінген. Ал дәл қазір орталықтың ішіне кіріп толығырақ танысайық. Қыз баланың тәрбиесінен бастап, келін ана болудың қыр-сырымен бөлісетін, іскер әйелдер бас қосып, бизнес-тренингтер өткізетін мәдени орталық сөз жоқ, еліміздегі бірегей жоба. Дизайнерлер ғимараттың интерьеріне тазалықтың нышаны, әрі ананың ақ жаулығындай болсын деген ниетпен тек ақ түсті қолдануды жөн көрген. Ал біз экскурсиямызды орталықтың бірінші қабатынан бастадық. Орталықта тарихта есімдері ерекше аталатын аналар, әйелдер туралы ақпараттар көп орналастырылған. Мәселен, біз дәл қазір Ана даңқы музей галереясындамыз. Мұнда ұлы тұлғалардың аналарының бейнелері ілінген. Иә, қазақтың ұлт болып қалыптасуына, құндылықтарымыз бен мәдениетіміздің кеңінен насихатталуына саналы ғұмырын арнаған ұлы тұлғалардың аналары құрметке қашан да лайық. Қызметкерлер дәл осы орынды орталықтың жүрегі дейді. Ана даңқы галереясындағы аналар бейнесі қазіргі мысалы жыл сайын өзгертіліп отырады. Себебі қазақтың қазағы екенін танытатын бір туар тұлғалар көп деп саналатын енді бәрімізді білеміз. Сондықтан да мүмкіндігінше қамту үшін біздер оны жылына алмастырып отырамыз осы бейнелерді. Екінші қабатта психологиялық кеңес беру, музыкалық білім, ораторлық шеберлік үйірмелер жұмыс істейді. Қолданбалы өнер мен домбырашылар сыныбы өтетін мына кабинеттің жабдықталуы ерекше көзге түсті. Мысалы, осы бөлмеде мына бөлме тұмары орналасқан. Бұл тұмар дегенде ерте заманнан біздің ата-бабаларымыз тұмар ретінде әртүрлі бұйымдарды пайдаланған ғой. Енді жердің сол өзі туған жерінің сол құмын мысалы орамалға орап тұмар еткен, сонымен қатар бөлме тұмары дейді, жеке діни бағыттағы оқытылған тұмарлар болады. Бүгінгі күні біздің мына бөлмеміздегі мына тұмарымыз осы бөлме тұмары деп аталады. Тіл көзден сақтау бағытында ата бабаларымыздан келе жатырған бір сондай қағида түсінік болып табылады. Ал мына орында ұлттық бұйымдар жасау мен қолөнерді өңірдің шебер аналары заман талабына сай жаңғыртып, келушілерге үйретеді. Бұл аналар аманаты алаңы. Анаға тағзым орталығының үшінші қабатында Қазақтан шыққан тұңғыш балерина Нұрсұлу Тапалова атындағы хореография залы бар. Ал ғимараттағы отбасын сақтау орталығы сырт көзге шағын ғана кабинет болып көрінгенімен, мұнда үлкен іс атқарылады. Қызметкерлер ажырасуға шешім қабылдаған ерлі-зайыптыларға психологиялық тұрғыда көмек беріп қана қоймай, отбасылық тұрмыстық даулардың алдын алуға да жәрдемдеседі. Сол үшін де мұнда сот өкілі, медиатор, психолог мамандар қызмет атқарады. Олар орталық ашылған 2 жыл ішінде 1000-нан аса жұптың одағын сақтап қалған екен. Мен өзім көп балалы анамын. Міне қазіргі таңда 407 отбасын қостым. Кеше осыдан 13 күн бұрын 2 семья өзінің барып жазып тастаған арыздарын қайтып алып, төбеміз көкке жетіп, сонда енді өзіме енді ол үлкен жетістік. Сондықтан мен осы уақытқа дейін олардан ақшасыз, несіз көмектесіп келдім. 9 жылдың ішінде 407 отбасын көмектесіп тұрмын. Міне осы бір-екі күннен бері тағы да сондай отбасы хабарласып жатыр. Сондықтан біздің орталығымыздың мақсаты жас отбасын сақтап қалу. Иә, аймақ тұрғындары үшін бұл кешеннің мәдени рухани маңызы зор. Мұнда бас сұққан әр жас абзал аналардың өмірінен өнеге алып, рухани демалып қайтатыны сөзсіз.